Булат Нұржанов атындағы МАЕС 1 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ұжымы алғашқылардың бірі болып санитарлық тазалау және абаттандыру айлығына кірісті. Алғашқы жалпы қалалық сенбілік 8 сәуірде жарияланғанына қарамастан энергетиктер күн бұрын тазалық орнатуға шықты. Должно быть чисто в городе. Для этого должны, наверное, каждый приложить руку к этому. Все должны уборку заниматься. Это чистота, порядок для нашего города делается. Бірінші электростанция қызметкерлері жыл сайын Королев, Әуезов, энергетиктер мен Маметова көшелерінің аумақтарын қоқыстан тазалайды. Тазалық шарасына қатысушылар қажетті құрал-жабдықтар мен қолғаптар мен қоқыс салатын қаптар мен қамтамасыз етілген. Севастопольская ГРЭС-1 у нас... Біздің кәсіпорын санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізу үшін арнайы құрал-жабдықтармен толықтай қамтамасыз етілді. Және жиналған қоқысты сыртқа шығару үшін көлік бөлінді. Сондықтан қоқысты тастап кетпейміз. Бүгін 73 адам тазалық жұмыстарына шықты. Жалпы қызметкерлер қатары өзгеріп отырады. Бұдан да көп адам шығады. Яғни станцияның барлық қызметкерлері тазалық жұмыстарына жұмылдырылады. Естеріңізге сала кетейік, өңірде санитарлық тазалау және абаттандыру айлығы 8 сәуірден 6 мамырға дейін өтеді. Сондықтан әрбіріңізді тазалық жұмыстарын жүргізіп, айналамыздың ажарлана түсуіне үлес қосуға шақырамыз.